Саламатсыздар ма, құрметті оқушылар. Жол көлік колледжі, өндіріс экономикасы пәнінің оқытушысы Пердебек Айсұлу Адырбек қызы. Біздің жаңа сабағымыздың тақырыбы еңбек жалақысын ұйымдастырудың міндеттері мен қағидалары. Сабақты бастамас бұрын еңбек ақы есебін ұйымдастырудың мақсаттарына тоқталып өтейік. Яғни, қызметкерлердің еңбекақысын анықтау, қызметкерлердің үстемақы жүйесін қарастыру және еңбекақы есебін ұйымдастыру болып табылады. Яғни, еңбекақы дегеніміз ұлттық табыс бөлігін ұсынатын, жұмыстарға көрсеткен еңбектері үшін төленетін материалдық сыйлық формасын айтамыз. Әлінді балдар, еңбекақы төлеудің екі жүйесін қарастырайық. Бірінші, еңбекақы төлеудің мерзімді жүйесі және кесімді еңбекақы төлеу жүйесі. Еңбекақы жұмыс атқарған уақытына байланысты мерзімдік, өндірілген өнім санына байланысты кесімді болып екіге бөлінеді. Еңбекақы дегеніміз қызметтерге белгіленген тарифтік ставка бойынша есептелген немесе атқарған жұмысшының нақты көлеміне қарай берілетін төлемақыны айтамыз. Мерзімді еңбекақыны төлеу кезінде жұмыскердің еңбекақысын келесі мына формула арқылы көрсетеміз. Жұмыскерлердің белгілі бір кезең ішіндегі еңбекақысын табу үшін уақыт бірлігіндегі разрядтың тарифтік мөлшеріне нақты атқарылған жұмыс уақыт қорын көбейтеміз. Ал енді кесімді еңбекақы дегеніміз қызметкерлердің еңбегіне олардың берілген сапада өндірген өнім көлеміне қарай төленетін ақыны айтамыз. Кесімді еңбекақы төлеуде жұмыскерлердің еңбекақысы келесі формуламен белгілейміз. Жұмыскерлердің кесімді еңбекақысын табу үшін өнім бірлігінің кесімді бағасын шығарылған өнім көлеміне көбейтеміз. Ал енді орташа айлық жалақысын есептеу әдісін мына видеоролик арқылы көруді ұсынамын. Қазақстан Республикасы ұлттық экономика министрлігінің статистика комитеті қызметкерлердің орташа айлық жалақысы бойынша деректерді 90 сайын қалыптастырады. Барлық қосымша төлемдер, үстеме ақылар, сыйлық ақылар, салықтар мен зейнетақы аударымдарын ескере отырып, сол немесе өзге жұмыс кезеңіне орташа есептегендегі еңбекақы сомасының көрсеткіші орташа жалақы ұғымын білдіреді. Орташа жалақыны есептеудегі мақсатына қарай, ол бір айды орташа айлық жалақы деп аталатын, 90-ды жыл немесе басқа кезеңді айқындауы мүмкін. Мысалы, орта есептен 6 айға. Қай уақытта бізге орташа жалақы туралы білу қажет? Орташа айлық жалақы халықтың табыс деңгейін, сондай-ақ әлеуметтік төлемдерді анықтау мақсатында есептеледі. Оларды есептеу кезінде орташа жалақы көрсеткіші қолданылады. Бұл көрсеткішті анықтау тәртібі заңнама мен Еңбек кодексі және орташа жалақыны есептеу тәртібінің ерекшеліктері туралы Қазақстан Республикасы үкіметінің 2007 жылғы 24 желтоқсандағы нөмірі 922 қаулысымен қатаң реттелген. Орташа жалақы қалай есептеледі? Орташа жалақыны есептеу кезінде кәсіпорындардың 90 сайынғы және жылдық есептері негізгі дереккөздер болып табылады. Қызметкерлердің нақты саны мен есептелген жалақы қоры орташа номиналды жалақыны есептеу үшін негізгі көрсеткіштер болып табылады. Қорытынды көрсеткіш бір айдағы бір қызметкердің орташа жалақысын теңгемен көрсетеді. Мысалы, 2018 жылы Қазақстан Республикасының ірі және орта кәсіпорындарының деректерін қосқанда қызметкерлердің нақты саны 6 триллион 934 миллиард 785 миллион теңге жалақы қорымен 3 миллион 552 500 адамды құрады. Осылайша, бір қызметкердің орташа айлық жалақысы 162 673 теңгені құрады. Бұл ретте орташа айлық жалақы келесі түрлерге ажыратылады. Өңірлер бойынша
Мысалы, 2018 жылғы жалақы Ақмола облысында 121.361 теңгені, ал Атырау облысында 293.572 теңгені құрады. Кәсіпорындардың экономикалық қызмет түрлері бойынша. Мысалы, орташа айлық жалақы Нұр-Сұлтан қаласы бойынша 2018 жылы 240.320 теңгені құрды. Бұл ретте білім беруде оның көрсеткіші 184.471 теңгені, қаржы және сақтандыру қызметінде 481.726 теңгені, көлік және қоймалауда 251.300 теңгені құрды. Сонымен қатар, лауазымдар мен кәсіптер бойынша мысал ретінде 2018 жылы министрлікте басқарма басшысының орташа айлық жалақысы 205.741 теңгені, терапевт дәрігерінде 144.291 теңгені, орта мектеп мұғалімінде 129.695 теңгені құрады. Енді тұңғыш елбасымыз Нұрсұлтан Назарбаевтың 100 нақты қадам ұлт жоспары стратегиясы жалақы төлеудің жаңа реформасын мына видеороликтен тыңдасақ. Елбасының 5 институционалдық реформасы 100 нақты қадам ұлт жоспары мемлекеттік дамудың жаңа дәуіріне бағытталған стратегиялық құжат. Президент ең бірінші кәсіби мемлекеттік аппарат құруға айрықша басымдық берді. 100 нақты қадам ұлт жоспары атқарушы орган өкілдерінің мәртебесімен қатар әлеуетін көтеруді көздейтін реформа. Мәселен, 6-шы қадамда мемлекеттік қызметкерлердің жалақысын қызметінің нәтижесіне байланысты өсіру негізге алынған. Яғни, жаңа заманға сәйкес қызметкерлердің жауапкершілігі, дербестігі, тәжірибесі, арнайы білімі мен байланыс деңгейлері, жұмысының қиындығы, қабылдаған шешімдердің салдары секілді бір емес бірнеше факторлар ескеріліп, еңбекақы тағайындалатын болады. Ұлт жоспарының 6-шы қадамында еңбекақының нәтижеге қарай төлеудің шарттары нақты айқындалған. Жалақы реформасы бойынша бұдан былай мемлекеттік қызметкерлер үшін жеке жылдық жоспарларды орындау, мемлекеттік органдар үшін стратегиялық жоспарларды орындау, министрлер және әкімдер үшін мемлекеттік қызмет сапасының арнаулы индикаторлары, өмір сапасы, инвестиция тарту, үкімет мүшелері үшін интегралдық макроэкономикалық индикаторлардың қандай деңгейде орындалғаны назарға алынады. Жаңа жүйе негізгі екі бөліктен тұрады. Біріншісі, мемлекеттік қызметкерлерден білімді талап ететін, жұмыстың күрделілігін ескеретін факторлық балдық шкала болса, екіншісі, қызметкердің жыл бойы атқарған жұмыстың нәтижесіне қарай жылына бір рет өткізілетін бағалау қорытындысы негізінде берілетін бонустық жүйе. Осылайша жылдың аяғына дейін мемлекеттік қызметшіге кем дегенде 4 жалақы көлемінде бонус төленеді. Сонымен қатар айлық жалақы қызметкерлердің атқаратын жұмысының күрделілігі мен мазмұнына байланысты болады. Жаңа жүйе қолданысқа енгізілгеннен кейін өңірлер мен орталықтың мемлекеттік қызметшілерінің еңбек ақысы арасындағы айырмашылық 70%-дан 10%-ға дейін қысқарады. Яғни орталық органдар министрлік пен облыстағы мамандардың жалақысы теңесетін жағдайға жетеді. Реформаның тағы бір ерекшелігі ауылдық округ әкімі аппаратының жетекші маманының ең төменгі жалақысы қазіргі таңда орта есеппен 70-80 мың теңгеден аспайтын болса, болашақта ауылдық жердегі қызметшілердің жалақысы 2 есеге дейін өсет деп көзделуде. Бұл өз кезегінде ауыл аймақтан кадрлардың кетуін азайтып, жергілікті жерлерде мемлекеттік аппараттың тұрақтылығын қамтамасыз етіп, кадр потенциалын нығайта түсер анық. Елбасының мемлекеттік аппаратты кәсібилендіруде қабылдаған пәрменді реформасы мемлекеттік қызметшілердің жауапкершілік жүгін арттырып, ел даму жолында аянбай еңбек етіп, әлеуетін көтеруіне мүмкіндік береді. Бұл келешекте Қазақстанның дамыған 30 мемлекеттің қатарына енуіне нық қадам болар айқын. Бүгінгі өтілген жаңа тақырып бойынша барлығы түсінікті болды деген ойдамын. Егер де қандайда бір сұрақ туындап түсінбеген жерлеріңіз болса, менің жеке нөміріме кез келген уақытта хабарлассаңыздар болады. Сонымен қатар жаңа тақырып бойынша өткен барлық материалдарды төменде көрсетілгендей College Nation порталынан жүктей аласыздар. Оның ішінде аудио, видео, бейнероликтер, презентациялар бар. Осы бойынша үй тапсырмасы тағайындалады. Сіздерге сәттілік тілеймін, сау болыңыздар.